Сіздермен бірге мен, Баха. Бүгін менімен бірге Сантайко! Бүгін біз Brawl Stars деген модқа обзор жасаймыз. Жоқ, Яғни Brawl Stars ойнаймыз, деген- ойнаймыз, модты ойнаймыз. Иә, ойнаймыз. Brawl Stars андай кейбіреулер біледі, Brawl Stars деген бір күшті ойын бар, Supercell шығарған. Ал енді біз не істейміз? Қазір бірінші соғысамыз, так, енді қай жерге барамыз? Білмейміз. Достар, біз міне картаға телепортироваться еттік, мен сразу Amazon кетіп қалдым. Иә. Тамам. Болды, достар, біз бастаймыз. Мен Тикпін, а сен кімсің? Мен Фрэнкпін. Все, достар, бастадық біз. Осындай шыды, шыды карта. Мынандайлар бізге алу. О! Зачарованное яблоко. Е, тоқта, кустыға бар да, анау, пшеницаға бар да, shift басшы. О, кнопка. О, яблоко. О! Мына жерде тығылуға болады. Е. Арбуз бен кактус па? Спайк қоспа. Мына жерде нелері бар, міне мынау, мынау сұмдықтар ғой, походу андай, не. А, а, қаш! Сұмдықтар ғой, походу не, анау қалай атады? Бар ғой? А, қатып отыр менде, достар. Менің компьютерім қатып емес. Менде вообще қатып отқан. А, қаштық. Қара мынау, золотой яблоколар ғой, походу не анау, нелер бар ғой? Иә, білемін, білемін. Power куб. Жалған басып жатыр. Супер! Бум! А? А, өлдім. А, қатыр жамандай. 28 FPS. На, еще. Менде 60. О! На, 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 А! на, өл. Мені қапқал, ё. А, Е, жеңдім! Мен де қалдым. ё, моё, мен- Е, қайдамын мен? Достар, Осындай күшті ойын шықты, достар. Енді келесі раундқа кеттік. Қазір біз паузаға қоямыз да картаны восстановить етеміз. Ал, достар, бізде екінші раунд басталды. Мен ошол Мортиспін, ал Мен Пайпермін. Ал, Пайпер. Қайдасың сен? Қосылдамын. А, қисылдасың ба? О, мына жерде летучий мыштар жүр. Сен Мортиссің ғой. Неше летучий мыштар жүр? Сені өлтіріп отыр ма? Жоқ. Жай жүр. Ұйықтап тұрып. Ана, неге қата береді де? Несін шығар? А! Не тұрсың сен, мә? Ой! Ай, енді жестко отыр. Достар, кешіріңіз, келесі жолы қатпай. Иә, достар, қазір. На! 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 Все, достар, все, отыр, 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 мен ұттым. Ей, сен бір орында тұрсың ғой қатып. Ей, қалай? Сен бір орында қатып тұрдың. У нас лагает там. Давай хотя бы перезапишем. Ана, вырезать те саламыз. Ал, достар, үшінші раунд басталды. Енді мен Бибимін, ал бізде кім? Мумия. Елмұрат. Сантайко. Бізде кімсің сен? Мен Барлимін. Биби? Барли. Мен жүгіре аламын. Жиырма левый кнопкадан. Ой, правый кнопка басып. На! Э, Трррр, Флэш! А, какой-то не отыр қаз. Мына что бар? Мен. А, да, да, А. өлесі. Давно. Қаштым. А все, значит, А! невидимая стенка. А вот кете ба? Кетпейді. Мына золотое яблоко. Курсыға тығылдым. Мен де тығылдым. Все, ал, достар, кеттік шабуылдайық анау. Бек оны. Техник. Не? Қайдасың? На, на, на! А! Кел! Не жатсың мына жерде? Е, сұмдықты қайтес. Е, болмайды өйтіп. Кустың жарыпсың, жат жерге. А, а, атпасай. А, менде 3 хп. Жоқ. Өліп қалдым мен. Ка, сен өліп қалдың. Ал, достар, осы раундта мен жеңдім. Келесі раундқа кеттік. Иә. Иә, бұл ең соңғы раунд, достар. Мен Спайкпын, а сен кімсің? Мен Брокпын. Брокколи. А, сен атылма неге? Ат! Мен сені ұрып отырмын, атсай, атсай. Атылмайды менде. Менде ұрыла. О, аттым. Қаш, мен негізі замедление. Ахаха. Спайк көрінбе, Спайк күшті. Менде легендарка ғой. Ой, ой. Достар, маған қарай. Тез тамақтан алайық. Все. Е, артындасың ғой. Мені неге атылмайды? Е! Ал. Қайдасың? Қатыр. А, өлтірдім, наконец. Жарайды, достар, енді осымен біз видеомызды бітеміз. Иә. Юмарның бүкіл сіздерге болса, лайк басып, каналдарымызға тіркеліңдер. 5 лайк жинақ, новый видео түсіреміз. Иә, сіздермен бірге болған мен, Сандайко. Және мен, Баха. Сау болыңыздар.